бір кісі жаңадан джип машинасын сатып алыпты. Үстіне шаң жуытпай, қолында тряпкасымен сүртіп бір тамаша қылып жолға шығып келе жатса, бір қызыл светофорға тоқтап қалса, артынан біреу келіп тарс еткізіп бір қойып, бітті ғой енді. Атып тұрса, бір көке отыр Запорожда, очки деген лупа мынандай. Айналайын балам, өзің жағдайым көріп тұрсың, түрім осындай, анау мынау, әбден болды көке, болды. Бисмилля, жүре беріңіз енді, жарайды депті да. Запорож түрін қарай, тормоз болмайды ғой машинеде. Өзі әбден тозығы жеткен. Кешірдім дейді. Сөйтіп екінші светофорға барса, тағы да тарс ете қалады. Бүгін не болды өзі? Тұрса әлгі көке де қайтадан балам енді, болды көке, мақұл енді, бисмилля. Сөйтіп үшінші светофорға барса, тағы да тарс ете қалады дейді. Субханалла, мынау не болды деп артына қарасаң көке айтады дейді. Балам, жүре бер, мен ғой деп айтады дейді. Үйреніп қалған да. Ассалаумағалейкум мұсылмандарым. Мен мына Арман Қуанышбаев деген жай ғана білімсіз топас па деп есептесем, қателескен екен. Бұл топастың топасы екен, діннен еш хабары жоқ. Маған көп адамдар ренжиді, сен неге біздің ұстазымызды жамандайсың деп. Мен ешкімді жамандаған жоқпын, жамандаған да емеспін. Мен жай ғана қателік кеткен жерлерін айтып жатырмын. Өйткені қателікті естіп тұрмын демей қалу деген ол Аллахтың жауы болу, шайтанның досы болу деген сөз. Соныменен Алла тағала Құранда бір емес бірнеше жерде өтірік айтпаңдар, өтірікке жоламаңдар, шыншыл болыңдар дейді. Ал хадисте былай айтылады: қалжыңдап елді күлдіру үшін де өтірік айтушы болмаңдар дейді. Өтірік айтуға болмайды ешқашанда шариғат бойынша. Ал енді мына топастың топасы елді анекдот айтып күлдіріп тұр. Осыған енді қалай топассың деп айтпасқа? Ей топас, тоқтасаңшы,